Армыстар, ардақты ағайын, құрметті көрермендер, еліміздің шығыс өңірінде күйшілік өнердің арналы мектебі қалыптасқан. Шығыс күйшілік дәстүрінің ең көрнекті тұлғаларының бірі жалпы қазақ күй өнеріндегі шертпе күй саласының орнығуына мұрындық болған күйші Байжігіт. Біздің бүгінгі хабарымыз Байжігіттің күйшілік өнеріне арналмақ. Студиямыздың қонағы сонау Байжігіттен кеткен күйшілік өнерді жалғастырушы, Байжігіт күйлерін шебер орындаушысы Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Сырым Нұрмолдин. Сырым, студияға хош келдіңіз. Шүкір дедім. Енді мына Байжігіттің шығармашылығына келетін болсақ, тарихи деректерге сүйенетін болсақ, екі Байжігіттің аты аталады. Ақселеу Сейдімбектің дерегіне сүйенетін болсақ, Байжігітті 16-17 ғасырларда өмір сүрген дейді. Белгілі жазушы Мұхтар Мағауиннің жазба деректерінде Байжігіт 18-ші ғасырда әсіресе мына қазақ пен жоңғар шапқыншылығы кезінде Абылай ханның уәзірлерінің бірі болған деген сияқты деректер кездеседі. Жалпы өзі екі Байжігіт болған ба, я болмаса бір Байжігіт, сол екі түрлі айтып жүрміз ба? Байжігіт жаңа өзіңіз айтып кеткендей Ақселеу Сейдімбеков 15-16 ғасырға жатқызады. Ол кезде де жаугершілік заман болды. Қазақ жоңғар шапқыншылығынан бұрын Шыңғыс ханның тұсында Қазақ хандығы құрыла бастады. Сол кезде өмір сүрген Байжігітте болуы мүмкін. Ақселеу Сейдімбеков өзі жалпы шежіреге сүйене отырып сол шамаға келтірген сияқты. Ал Мұхтар Мағауиннің айтуы бойынша, Мұхтар Мағауин жаңағы айтып отырған Абылай ханның тұсында өмір сүрген уәзір болған деген сөз бар. Және де өзімізге белгілі тарихшылардың айтуы бойынша 1723 жылы болған Ақтабан шұбырынды ұлы шайқаста Байжігіт 18 жаста болған деп айтады. Соған сүйене отырып Мұхтар Мағауин 1705 жылға тұжырымдап келтіреді. Мен негізі өзімнің ойымды айтатын болсам, сол Мұхтар Мағауиннің кезіндегі күйшінің мұрасы қазіргі күнге жетіп отқан сияқты. Байжігіт күйлері көбінесе жаугершілік замандарды сипаттайды. Енді Мұхтар Мағауиннің дерегіне сүйенсек, Байжігіттің жаугершілік заманға шығарған күйлері бір қилы кезең симфониясы, халықтың тар жол тайғақ кешуінің бастан кеткен тарихының бір шежіресі сияқты деп айтады. Мысалы Қайың сауған, Ақтабан, Нарын деген төрт бөлімнен тұратын күй, Арман деген күйлер, мен осылардың барлығы бір тұтас бір шежіре сияқты деп келтіреді. Ал енді осылардың ішінде Қайың сауған деген күйге тоқталсақ, енді бұл Қайың сауған Мұхтар Мағауиннің айтуы бойынша 1723 жылғы Ақтабан шұбырындыда ел босқынға ұшыраған кезде ашаршылықтан қырылатын болып Қайыңның жаңағы сөлін ішкен аман қалған деп те айтылады. Ал енді мына Ақселеу ағамыздың дерегі бойынша бұл Ақтабан деген мүлде ол жаугершілік заманмен қатысы жоқ, елде атақты жұт болған екен дейді. Сол жұтта мал қырылатын болып соны аман алып қалу үшін сол қилы кезеңдегі бір елдің басына түскен ауыртпалықты сол кезде Қайың сауған деп атаған дейді. Осыны қайсы тарихи шындыққа сәйкес келеді деп ойлайсыз ба? Қайың сауған күйі жалпы жаңа өзіңіз айтып кеткендей екі нұсқада екі зерттеушіміз айтып жеткізген. Дегенмен басында айтып кеткендей Мұхтар Мағауиннің айтылған жалпы осы Ақтабан шұбырынды алкоголь сұлама тарихи кезең елесінде тарихта да қалған. Сол тарихи кезеңге сай келетін сияқты, себебі жұт кезінде мал қырылады. Ал соғыс кезінде осы қаншама батырларымыз, ерлеріміз, одан бөлек қаншама ауыл, бала шаға бәрі қырылып, сол кездегі іштен шыққан мұңы, осы халықтың қайғы мұңын осы Қайың сауған күйінде жеткізген. Енді сол күйді тартып берсеңіз. Thank you.
Бай жигиттин өзү Абылай ханнын өзөрлөрүн бири болгон деп айтылат. Сенин серктеринин бири болгон. Бай жигиттин атактан чыга баштаган кезде сол Абылай арнайы хан ордасына алдырган деген дерек бар. Әсіресе мына Қазақ пен Жоңғардын соғысы кезінде мына батырлар, бийлер осылардың рөлі ерекше болған ғой, елді жаудан сақтап алу. Енді Абылай Қазақ тарихындағы енді ең айту тұлғалардың бірі ғой, Абылайдың өз күйші болған дейді. Жалпы мына күйшілік өнердің өзі мына хан ордасының маңайында бір ақсүйекті өнер болған. Ал енді осы мына бай жігіттің күйлерінің ішінде Қосайдар деген күйі бар. Осы Қосайдар күйі Қосайдар би болған деп айтады жалпы. Осы Қосайдар жөнінде айта кетсек. Қосайдар деген күйді бай жігіт жаңағы өзіңіз айтқандай Абылай ханның тұсында өмір сүрген би шешен болған деп айтады. Сол кісінің билігіне, төрелігіне қақ жарып шындықты айтатын, әділдікті айтатын кісі болғандықтан осы Қосайдар деген биге арнап, Қосайдар деген күйді арнап шығарған дейді. Күйді жаңа сырғытып тайғанақ көбі дейміз ғой. Тасауып тартып дейді Таласбек ағамыздың орындауында осы анық көрінеді. Мына жалпы қазақ күйлерінің ішінде осы бай жігіт күйлерінде ғана ғой деймін сол қолданылатын осы әдіс. Басқа күйшілерде көп қолданылмайды бұл. Сіздің айтып отырғаныңыз рас. Таласбек Әсемқұлов осы үрдісті өзінің атасы жаңағы Жүнісбай Стамбековтен алып қалған. Бұл енді көне сауып тарту, енді Таласбек ағамыздың неше түрлі тартатын әдіс амалдарын білеміз.
Сонымен қатар ана Тәттімбеттің күйлерінде де Таласбектің орындауында Қырмызы қосбасарында қолданады. Ал енді осы Байжігіттің жылқы малына арналған күйлерінің ішінде біреуіне кезек берсек. Жылқы малына арналған күйлері біршама елде біраз насихатталып тартылып жүрген Байжігіт дегенде Көкбалақ деген күйі еске түседі. Сонымен қатар осы жылқы жануарын жаңа өзіңіз айтып кеткендей баптап оның жазда, жайлауда, қыста, қыстауда жүргенде қасқырдан, одан бөлек жаңағы ол кездегі барымташылықтан қарайлап жүрудің өзі бір сала деп айтса да болады. Сол ата заманнан келе жатқан жылқы көшпенділердің жылқы малына деген көзқарасы, мінсең ат, ішсең қымыз, жесең ет, сол сияқты осы жылқы малын қараудың өзі де бір өнер деп Байжігіт бабамыз осы қиын кәсіпке арнап жылқыда деген күй шығарған екен. Ендеше осы жылқыда күйін Байжігіттің тыңдап көрсек. Байжігіттің күйлері бізге көбінесе Таласбек Әсемқұловтың орындау нұсқалары, сіздің орындап отырғаныңыз. Енді осы Байжігіт күйлерінің тағы бір жеткізушісі ол Омар Хаймулдин. Енді Омар Хаймулдиннің де нұсқалары басқаша болып келеді. Енді Таласбек ағамыздың жеткізген нұсқалары мен Омар Хаймулдиннің екеуі тіпті екі композитор шығарған сияқты сондай әсер қалдырады адамға. Осы енді осы күйлер жөнінде айта кетсеңіз. Күйді жеткізудің өзі бір орындаушыға да байланысты сияқты. Орындаушы қалай жеткізеді, сол күйді де аша түседі. Жалпы күйді орындаған бір орындаушыдан екінші орындаушының орындаушылығы мықты болса, ол күй түрлене түседі. Күй түрлене түседі, насихат жақсы болады. Ал жаңағы айтып отырған Таласбек Әсемқұловпен қатар Байжігіттің күйлерін Омар Хаймулдин деген ақсақал жеткізген. Ол кісі кезінде сол күйлерді өз өмір сүрген уақытында осы күйлер Байжігіттің күйі деп үнтаспаға жазғызып қалдырып кеткен. Енді осы Омар атамыздың жеткізуіндегі бір күйді тыңдасақ.
бай жигиттің күйлерінің біз оң бұрауда күйлерді тыңдадық бағанадан бері. Енді мына бай жигіт атамыздың теріс бұраудағы күйлері бар. Мысалы, көк балақ, кер балақ, жүйрік аттарға арналған. Осы екеуі де Абылайдың екі жүйрік аты болған дейді. Кер балақ және көк балақ деген. Біреуін тыз етпе шұқырат деп сипаттайды, кер балақты. Ал енді көк балақ керісінше ұзақ қашықтыққа шабатын сондай бір тегеурінді тұлпарға теңейді. Ал енді мына тағы бір алма жай деген күй бар бай жігіттің. Ол да енді жылқыға арналған деп айтады. Осы алма жай күйі ғажап туындылардың бірі осы бай жігіттің күйлерінің ішінде. Алма жай күйінде осы Абылай ханның жылқыларының бірі деп келтіреді. Алма жай деген өзі бір түсті емес ала жылқы болған деседі. Осы алма жайдың жүрісіне тамсана бай жігіт алма жай деген күйді арнап шығарған дейді. Алма жай деп өзі айтып тұрғандай шұбар жылқы болған деп айтылады. Өйткені ана алма жай деп тұрғаны шұбардың үстіндегі әлгі дөңгелек-дөңгелек болып келетін жаңағы шұбарлығы керемет бір талдағы алма сияқты дөмеленіп тұрған ғой. Содан жаңағы айтылған сияқты осы алма жай дегенде. Енді осы алма жай күйіне кезек берейік. Енді сырым мына бүгінгі біздің бай жігіт күйшінің шығармашылығына арналған хабарымыз өз мәресіне жетіп қалды. Сізге енді осы бүгінгі біздің хабарымызға келіп қатысып, бай жігіттің күйлерін мына көрермендерге сусындатып жатқаныңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Ал енді қадірлі ағайын, заманда 300 күй шығарып, күй перісі, күй иесі атанған бай жігітке арналған біздің бүгінгі хабарымыз осымен тәмам болды. Келесі кездескенше, хош сау болыңыздар.